Армысыздар, ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі телекөрермендер, эфирде сырласайық бағдарламасы және оның бүгінгі жүргізушісі Күнсұлу Тұрғынбекқызы. Өздеріңізбен тікелей эфирде жүздесіп отырғаныма өте қуаныштымын. Бүгін күн сейсенбі. Сейсенбі күн қолдарыңызға алған әрбір істеріңізге тек қана сәттілік серік болсын дейміз. Ал біз бастайық. Мен қазақ қыздарына қайран қалам, жанары жаны жаздай жайраңдаған. Қыз өссе елдің көркі деген сөзді қапысыз қалай айтқан қайран ба? Қыз баласын төріне шығарып, оның бойындағы барлық қасиеттерге жіті көңір бөлген, сол бабамның қыз баласының өзінің өсіп өнуіне болашағына жіті көңіл бөлгенін білеміз. Ендеше осы жайында кеңірек сөйлесіп, бүгінгі тақырымызды тарқатайық. Әйел саулығы, ұлт саулығы екенін де естен шығармайық, ал бұл тақырыпты бізде бүгін сұхбатқа келіп отырған менің керемет, көркем, жандары да сұлу, өздері де сұлу, халыққа қызмет етіп жүрген қазақ қыздары, қазақтың маңдайларымен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Талшын Артық қызы осымен бір емес бірнеше рет келіп отыр. Нутрициолог маман, өздеріңіздің сұрақтарыңыз дайын отырған шығар дейміз. Және де әрине өзіміздің Боташ, Бота Бейсенова. Ол да әнші, және де соңғы кезде қазақ қыз келіншектеріне осы өзін өзін қоғамда ұстау, жалпы дұрыс тамақтану бойынша да көп деген насихаттары менен қазақ қыз келіншектеріне үлгі болып жүрген жан. Ал қош келдіңіздер, ханымдар. Рахмет. Алдарыңыз қалай? Өте тамаша. Түсте не жедіңіздер деп бастаймын. Әзілден ағытып қалжыңда қағытпасақ тойдың сәні келе ме дейді. Бізде де эфирге аздап-аздап әзіл қажет. Сонымен ханымдар, ас адамның арқауы дейміз. Жалпы қазақ қыз баласының енді болашақ ана екені, оның болашақ ана болғаннан кейін ертең дені сау ұрпақты алып келетін болса, ол қазаққа саналы ұрпақ әкелетіні ақиқат. Иә, осы дұрыс тамақтанудан бастайықшы жалпы. Екеуіңізге ортасырақ. Енді маман сөйлесін. Рахмет. Енді дұрыс тамақтану деген көп адам бір шектеу, бір тағамдарды шектеп қою деген сияқты нәрсені айтады. Негізінде дұрыс тамақтану бұл дұрыс құрамнан басталады. Дұрыс құрамды және де бойымызға сіңімді, және де өзіміздің бойымызға салмағымызға сай 24 сағатта өзіміздің қажеттілігімізді өтеп тұрсақ, осының өзі дұрыс тамақтану болып есептеледі. Яғни біз мысалы телефонымызды қуаттаған кезде 100% деп қуаттаймыз ғой. Дәл сол секілді 24 сағатқа біз белогымыз, көмір суымыз, майларымыз толықтай жететіндей өзімізді қуаттап отсақ, бізде бәрі жақсы болады. Әрине құрамы дұрыс тағамдармен. Құрамы дұрыс тағамдармен. Денсаулыққа зиянсыз. Зиянсыз. Және дұрыс ойлау да? Әрине. Және де көп болмау керек мөлшері. Мөлшері көп болмау. Қазақ оны бұрыннан айтып кеткен ауру астан деп. Ауру астан. Мөлшерімен жиі-жиі аз-аздан жеп отырған дұрыс. Және баршамыз өзіміз білеміз, иә, мұсылман, көркем мінезі мұсылман асқазанның үштен бірін ауаға, біреуін суға, және де бір қалған бөлігін тамаққа. Жалпы адам баласына күні бойына жеген тағамы, кішкентай ғана жеген тағамның өзі жеткілікті құнар болады екен асылында. Жақсы, енді біз қадірлі ханымдар, қадірлі телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Бүгін өте керемет тақырыпты ауқымды етіп алып отырмыз. Өйткені жалпы әйел баласының өзін өзі ұстауы, әйел баласының өмірде, қоғамда, үйінде, мынау көркем мінездеп жатамыз, жалпы қазақ қызының тәрбиесіне, тамақтануы да, жүріс тұрысы да, киім киюі де, содан кейін өзіміздің қылықтыларымыздың бойынатан барша асылық қасиетті, мынау көрпе кейде ашылып қалады ғой, сол көрпемізді қайта жамылайық. Сондықтан сізбен бірге біз бірігіп отырып тікелей эфирде құнды да керемет мағлұматтармен бөлісе отырайық. Жалпы дұрыс киіну жөнінде айтып кетейік, және де қазіргі таңда әртүрлі қыз балаларымыз қалай киінеді. Енді мен мынау киіну мәселесі келген кезде кейде ашық-шашық киініп жатамыз. Енді көпке жауыр болған сұрақ, кіндігін ашық кетті басқа деген сияқты, оның бәрі айтып жатыр, айтып жатыр. Дей тұрған менде оны менен құлақ қасып жатқан ешкім жоқ.
енді оны денсаулыққа алып келіп көрсетіп мына қыздарымызға. Өйткені білесіздер, кіндіктен кірген суық деген, содан кейін шынмен ол деген бала көтеру мүмкіндігіне шектеу болуы мүмкін. Мынау саулық деп, жаңа әдемілік деп сән қуып, жеңіл аяқ киімдер киіп кететін қыздарымыз бар, сосын бүйректен суық өтеді деген сияқты. Осы жөнінде ауқымды айтсаңыздар. Енді негізінде бәріміз де жас болдық, шыны керек, мен де жасырмайым, сән мен кейінгіміз келетін, аналарымыз ұрсатын, бірақ ол сондай нәрсе, елден қалмау керек, құрбылары негесе сенде соны кейіп дегендей, сондықтан да бұл мәселемен, мынау жоғарыда бізге сән индустриясында сән киімдерін ұсынатын біздің дизайнер мырзалар мен ханымдар әйел денсаулығын ойлай отыра, ескере отыра жаңа модельдерді ойлап тапса деген ұсыныс бар, тілек бар. Сонда ғана біз оны глобалды түрде бұл мәселен шеше аламыз деп ойлаймын. Себебі ол қанша жерден біз айтсақ та, жас өспірімдер бәрібір өзінікін істеуге тырысады. Сәнге айналған нәрсені киет бәрібір, тыңдамайды. Мен мысалы біздің кезімізде мына юбка брюки деген нәрсе сән болды да, гүлді-гүлді. Мамам оны көрсе, анау шалдардың жұдамбал секілді деп ұрсатын да, киме деп. Мен мамамнан тығылып сумкаға салып алып, көрші қыздың үйіне барып, киініп, сөйтіп ары қарай кететін. Сол секілді өзімді қазір ресіме түсіріп отырмын да, сондықтан ол тыйым салғаннан аса бір пайда болып жатқан жоқ, оны байқап жүрміз іс жүзінде. Сондықтан жаңағы дизайнер мырзалар, ханымдар, сол жалпы әрі әдемі, әрі мынау денсаулыққа да пайдалы қылып, сондай бір оптималды модельдерді ойлап тапса, нұр үстіне нұр болар еді. Модель демекші, мен де айтып кетейін. Мысалы, матаның да құрамы тері барьерін құртып қояды. Мысалы, синтетика болатын болса, және де синтетикасы басым кейіндер демалып тұруын, барьерін құртып қояды. Табиғи болған дұрыс қой. Иә, матамыз табиғи болу керек. Одан кейін енді қазір мынау сән қуады, в основном пубертатты кезеңдегі жасөспірімдер, мынау 14-15 деген секілді. Сол кездері мынау жабысқан киімдер киеміз. Жабысқан киімдер кеуде болса да, аяқ болса да қан айналымын бізде бұрықтап қояды. Нашарлайды. Одан да бізде мынау қан айналымынан бөлек енді ғана дамып келе жатқан, енді ғана жыныстық жаңағы жағынан жетіліп жатқан қыз балапандарымызды гормональный да кішкене бұзып қойып жатады. Және де мынау іш киімдерді де таңдаған кезде қысылмай, жаңа қыспайтын, кеудеге киетін киімдерімізде тоже қыспайтын болу керек. Тіпті мастепатияның да мынау себебіне былай кірген кезде осы дұрыс таңдалмаған мынау киімдерде жатады. Қысып, қатты қысып қойған кезде ол жерде қан айналымы тоқтайды. Содан әртүрлі мысалы нелер фиброзный воспалениелер да болуы әбден мүмкін. Осы тұрғыдан да әсіресе аналар қыз балапандарға жаңағы қараса деп ойлаймын. Құрамына қараса, және де мынау ыңғайлылық жағынан қараса жақсы. Ол онкологияға да ертіп келуі мүмкін. Бұрын әжелеріміз қалай киінуші еді мысалға. Тоқпақтай, тоқпақтай, қошқардай ұл туатын, қылықты қыз туатын. Біреуінің бір тіпті қатты қымтанып, былай таптар қылып киінгенін көрген емес біз, асылында. Кең алқымы жаңағы. Бәрі жабық, бірақ ыңғайлы. Мынау иммунитет деп жатамыз ғой. Қазір кезде мына білесіздер біздің даланы. Алайда былайда шайқаған біздің жаңа коронасы бар бір ханшайым әрі бері жүрді. Енді осы патшайымның жаңағы шайқасынан кейін біздің жалпы қыздарымызда, жалпы халқымыздың иммунитет әлсірегені ақиқат. Қазіргі таңда иммунитетті күшейтпесек, тағы да сол сұраққа келеміз, дені сау баланы, дені сау ұрпақты дүниеге әкелуіміз біздің мүмкіндігіміз шектеулі болып қалуы мүмкін. Иммунитетті қалай күшейтеміз қыздар? Дұрыс тамақтана отырып. Дұрыс тамақтанамыз, және де мынау әсіресе коронавирустан кейін восстановление жасайтын жандар болады менде. Көбінесе әйел денсаулығына қарай келетін болсам, гормональный фон біршама өзгереді.
паникалық атака көбейеді адамдарда. Және де шаш түсуі өте көп, тері құрғауы өте жоғары дәрежеде болады. Және сонымен бірге өкінішке орай оның арты әсіресе пневмония болады, осы аллергияға да ұласып кетіп жатқан жайы бар. Сол себепті де әрине дұрыс тамақ, және де мынау қазір бізде міндетті түрде тағамға қосымша заттар, баттар, витаминдер керек ақ. Және де мынау ол баттарды кәдімгі өзіміздің қазекемнің қымызы, қарта саумал, әрине саумалымыз, әрине, әрине, олар да болады. Өйткені оларда бәрібір химия бар, синтездерген кәдімгідей дүниелер бар, оның барлығы химикат емес пе? Иә, әрине, бірақ мынау зерттеу бойынша біздің елімізде көп жағдайда әйел азаматшаларында өзіме де келетін D3 витаминінің мөлшері өте төмен болады. Ал D3 витамині әйел денсаулығы үшін өте маңызды. Ол сіздің әдемі сұлу болуыңыз, сіздің әдемі ана болуыңыз, гормональный фоныңыздың дұрыс болуы тікелей осы витаминге байланысты, өйткені ол парадгормон. Сондықтан да иммунитет үшін әйел азаматтар ең бірінші осы витаминнен бастаса өте жақсы болады. Әрине, жаңағы нормасын білу керек. Әр адамға тиісінше нормасы бар, және де дефицит болатын болса, емдік дозасы да бөлек-бөлек қарастырылады. Былтыр осы ковид басталған кезде жұрттың барлығы ойбай иммунитет көтеру керек деп жаңағы лимонды бәленбай мыңнан сатып алып имбирді де сөйтіп жүгіріп кетті. Негізі менің айтқым келетіні, адам жалпы ол коронавирустан бұрында әр адам өзінің иммунитетіне көңіл бөлу керек. Егер адамның иммунитеті жоғары болса, сіз ковидпен ауыратын адаммен бір бөлмеде тұрсаңыз да сізге жұқпайды. Иммунитет төмен адамдарға ғана жұғады ол ауру. Жалпы кез келген вирус, тек қана коронавирус емес, жалпы вирус. Сондықтан да жалпы біздер ылғи да өзіміздің денсаулығымызды назарда ұстап, жылына енді жарты жылда тексерілсек тіптен нұр үстіне нұр, ең болмаса жылына бір рет тексерілуден өтіп қай жеріміз осал тұсымыз бар, сол мәселелерге көңіл бөліп емделіп қолдау көрсетіп ағзамызға өзімізге көңіл бөлуіміз керек. Және де тағы бір мәселе бар, тек қана дұрыс тамақтану ғана емес, стресстан да адамның иммунитет түседі. Бізде қазір стресссіз өмір сүру мүмкін емес. Таза, ештеңен ойламайтын бақытты жандар енді білмеймін, кемде кем шығар. Біз стресс деген қазір QR кодымыз сияқты болып қалды. Бұл жерде оны сабырлық қалып келетін имандылық. Себебі барлығы Алладан, Алла қаласа болады, Алла қаламаса болмайды деген секілді. Кез келген нәрсені қайырлысы деп қабылдап, кішкене адам жаңа сабырлы болса, жаңағы стресстан кішкене аулақ болар еді, иммунитетін сақтап қалар еді. Ал біз бұл мына нәрселер басталғаннан кейін тіптен халық үрейленіп, одан сайын жаңа стресске, депрессияға түсіп, иммунитеті мүлдем төмендеп кетті де, сонымен бүкіл халық онымен ауырып шықты. Енді ауырғаннан кейін тағы да жаңағыдай, міне мамандар айтып отырғандай, кәдімгідей нұқсан денсаулыққа. Енді ары қарай оны қайтадан қалыпқа келтіру үшін жаңағыдай саумалымызды ішіп, жалпы өзіміздің ата бабамыз біздің көп нәрсе білген, бірақ біз сол құндылықтардан айырылып қалғанбыз. Біз соны қайтадан еске түсіріп, үлкен кісілерді тыңдап, өзіміздің мына өскелең ұрпаққа қайтадан эстафетаны жеткізуіміз керек. Жаңа қойдың сорпасы, қойдың құйрық майы деген нәрселер сол кезде міне қайтадан жанданды. Ішу керек екен, жағу керек екен деген сияқты. Себебі ауруханаларда орын болмай қалды да, адамдар қайтадан баяғы сол ата бабамыздың салт дәстүрін, ем домын жасай бастады, амал жоқ еске түсіріп көмегі тиді деп ойлаймын. Бір журналист жігіт бар, қазір есімін ұмытып отырмын, жаңағы дәрі дәрмек болмай қалған, дәріханада ауруханада орын жоқ, сонымен ауылға кетіп қалған. 250 миллилитрден күніне 4 мезгіл саумал ішкен, құлан таза жазылып ПЦР тест жаңағы жақсы болып шыққан. Сондықтан біздің ата бабамыз оның барлығын жақсы білген, саумалдан артық ем жоқ, иммунитет мәселесіне келетін болсақ. Менде практикамда пневмония болған адам, ол өкпенің жаңағы емделуіне қымыз бен саумалдың тікелей қатысы бар. Сондықтан бұл жерде нағыз ем, енді саумал. Иә, өйткені 70 жастағы мен жолдасым, анам тоже осы коронамен ауырып барып түсіп емделіп шықты. Ең қауіпті штамм болып қалды бізде де. Сол кезде анам айтады ғой, негізінде больницадағы 90% адамдар ол паникадан кетіп жатыр, қорқыныштан кетіп жатыр, жағдайы күшейіп кетеді.
күшейіп кетеді, өйткені кортизол жоғарылап кетеді, коронада өзі қан қоюланады, одан сайын жүрекке. Сондықтан мүмкіндіңше үйде емделген дұрыс. Себебі ана жердегі бүкіл ауырып жатқан, қайтыс болып жатқан адамдарды көрген адам әрине, ол қорқаннан кейін одан сайын өршіп кетеді жаңағы. Проценті өсіп кетеді. Мынандай жағдайда, мысалы, 50%-ден асып кетсе поражение, ол үйде болмайды уже. Өйткені оған уже кислород керек болуы мүмкін. Мен анамда 50-ден асты, күйеуім екеуімізде де. Сол кезде, мысалы, күйеуімнің жанында 70-дегі қария жатты. Сонда жаңағы неге жатқызды, аппаратқа жатқызды. Сонымен мен кигеннен өзім күйеуіме қымыз тасыдым. Дәл осы жерде қазір жалғастырам. Телефон қоңырауын қабылдап үлгерейік. Кешірім өтінем. Қайырлы күн, сәлеметсіз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Айта қойыңыз. Алло. Сәлеметсіздер ма? Есенсіз бе? Алматы қаласынан хабарласып келдім. Өте қуаныштымыз. Мен анализге тапсырған едім, сонда маған айтты, ферритин дегенді. Жалпы денсаулық үшін ферритиннің маңыздылығын айтып кете аласыз ба? Қаншалықты маңыздылығына қалай орнына келтіруге болады? Осы сұрақ менде. Ферритин дегеніміз, жансая, бұл депо, яғни ферритин ол біздің жинақталған теміріміз, біздің запас теміріміз. Гемоглобиніміз төмен деген кезде организм автоматом сол запас темірден вырабатывать етеді. Ал енді гемоглобин де жоқ, гем де жоқ, эритроцит де жоқ, ферритин тіпті жоқ болса, онда сізге бірден жаңағы гематологқа бару керек. Не ішемін десеңіз, белокқа бай тағам жейсіз, қызыл етті жейсіз, әсіресе сиырдың еті, бауыры сізге көмек көрсетеді, қызыл балық, және де темірді толықтырасыз. Темірді әр адам өзінің жаңағы ағзасына сай алу керек. Екінші және үшінші валенттілігіне сай, қайсысы сай келеді, соны ішетін боласыз. Бәрекелді, негізі біз қазір өте үлкен ауқымды тақырыпты қозғап отырмыз. Жалпы қазақ қызына тән барлық қасиеттер, өзін ұстауы, қоғамда ұстауы, киінуі, тамақтануы. Оның бәрін ешін айтып отырмыз, өйткені ол болашақ ана ретінде. Сіз өзіңіздің үйіңіздегі қыз балаңызға қандай тәрбие берудесіз? Оны болашақ ана ретінде, ұлт анасы ретінде көресіз бе? Жалпы біз жаңағы қыз баласына осы күндері үшін айтқан кезде өте қатты көңіл бөлу керегіміз бөлініп жүр. Біраз тізгіндеу керек болып жүр. Болып жүр. Я, қамшы салдыру керек болып жүр асылында. Енді мына жерде қазір сұрақтар келіп жатыр екен. Мен қазір WhatsApp желісіне де сұрақ қояйын. WhatsApp желісінде оқып кетейін. Сәлеметсіздер ма? Мен Талшын Артық қызын Инстаграмнан үзбей көріп отырамын. Үйде келін болған соң менің сөзім көп өтпейді. Үйдегілерді қалай ұқыпты жеткізуге болады? Дұрыс тамақтану денсаулыққа жақсы екенін дейді. Сәлеметсіздер ма, ханымдар? Сіздерге сұрайын дегенім, жасы 50-де қазақ әйелдерінің қандай стильдегі сән киімін киюге кеңес берерсіздер? Алматы қаласынан екен. Рахмет, қазір мамандар, меймандарымыз жауап беріп көреді. Енді отбасындағы тамақтану мәдениеті әйел адамның қолында әрине. Ас мәзірін жасау. Егер біздің дастарханымызға біз углеводтарды, көмір суларды көбірек қойсақ, әрине оны жегісі келіп тұрады адамдар, бірақ біз соны жайлап оларды азайтын қырап, көмір су дегеніміз енді жаңағы түрлі ақ ұннан жасалған жаңағы құрамында дрожжы бар, аштысы бар, шелпек, бауырсақ, жаңағы беляши, пирожки, самса деген секілді, печенье, торт, булочки, бәрі соған жатады. Оларды аздау қойып, орнына жемістерді, көкөністерді, пайдалы ас түрлерін көбірек қойсақ, бәрібір сол дастарханда не тұр, соны жейді бәрібір. Сөйтіп жәймен деп отбасын. Бізде және бір телефон қоңырау бар екен. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Астана қаласынан жаңа күтеген. Өте қуаныштымыз, айта қойыңыз. Анализ тапсырғанда ферритиннің нормасы үшкене көбірек болды. Ол немен байланысты ферритин? Ферритин көп қазақ қыздар келіншектеріне сақ қажетті сұрақ болып жатыр екен. Ферритин бұл бізде воспалительный процесстен болады. Ол қабынуда. Қабыну сізде егер жоғары болатын болса, ол ферритиніңіз жоғары болады. Және де өкінішке орай, мынау онкологиялық жағдайдың бастамасы кезінде де ферритиніміз шамадан тыс жоғары болып кетеді. Сондықтан да тағы да сізге қосымша тексерістерден өту керек. Егер де сізде осыған дейін қатты қабыну болатын болса, және де сонымен бірге гормональный фоныңызда әсіресе мынау гипотиреоз,
гипертериозыңыз болатын болса, дәл қазіргі кезде сізде аллергия мазалап жүретін болса, мүмкін сол нәрседен сізде калибация етуі әбден мүмкін. Негізі ферритин нормада сіздің салмағыңыз қанша, сонша болу керек. Жалпы әйел адам үшін 70 пен 150-дің арасы бұл норма болып есептелінеді. Енді жоғары болып кеткенде, мынау қалыпты клетка ол өзі бөліне береді, сосын өледі. Ал воспалительный ферритин болған кезде, ол шар секілді біздің ағзамызда жүре береді жана. Содан ол жанағы көбейіп көрінеді. А на самом деле ол тек қана воспалинедан ол солай көбейіп тұр. На самом деле ол шын ферритин емес, алдап қойып тұр да бұл жерде. Яғни сол үшінде анау шарлардың бәрін жойып, воспаленияны құрту керек. Қант деңгейде солай болу мүмкін бе? Қант? Қант деңгейі негізі көп нәрсеге байланысты жоғарылайды. Әсіресе мынау дұрыс емес тамақтанған кезде стресс ең бірінші қантты көбейтетін нәрсе. Сондықтан да бұл мәселе жөнінде де сол стресс қой негізі көп жағдайда. Көп нәрсенің себебі стресс. Ал қазір стресссіз өмір сүру мүмкін емес. Имандылыққа келу керек. Жалпы негізі шынымен де неліктен қазір күйзеліс деген мынау қоғамда белең алған нөмірі алдыға шығып кеткен ауру дерттің бір болып кетті. Себеп кеңес өкіметі кезінде барлық халық бірдей болу керек. Мен сол мәселені кішкене қолдаймын. Себебі бізде уайым қайғы болған жоқ, біздің айлығымыз бәріне жетті. Біз бір-бірімізден жаңа асып кету керек деген бәсекелестік болған жоқ, дүние жиған жоқ, біз бақытты едік та. Біз енді кеңес өкіметінің шет жағасын көріп қалдық қой. Ал қазір тек бәсекелес. Анда-санда біреудің үйі москвич алса, халық болып қонатын біздер. Тіпті ондай болмайтын, қызғаныш дегеннен адам ештеңе болмайтын. Ал қазір бәсеке, қызғаныш. Анадан қалып кетпеу керек, мынадан қалып кетпеу керек, үйді барынша үлкен қылып соғуымыз керек. Барлығы енді тағы да имансыздыққа келтіреледі. Құндылық қой бұнда. Құндылықтар өзгерді. Көбінесе құндылық алмастырмадық. Құндылық алмастырып, банканы жоғары көтеріп жібердік, оған шамамыз келмей жатыр. Сондан стресс. Ақшаны қайдан табамын? Қызыңды ұзатсаң, қызыңмен бірге бір үйдің дүниесін бересің. Сұмдық болып кетті. Сұмдық қыз сатудың өзі. Өзің адам беріп отырып, бір үйдің затын бересің. Мүлдем дұрыс емес, біздің салт-дәстүрлеріміз кішкене жөндеу керек. Ол баланың жұрттың сөзі өте маңызды. Ел не дейді? Ұйықтай алмай, тіпті жұрттың сөзі деп жүрегі ұстап қайтыс болып кеткен адамдар да білемін. Анау мені бүйдеп айтыпты, сүйдеп айтыпты деп үйге барып, жаңа қан қысымы көтеріліп қайтыс болып кеткен кісілер де бар. Ал не болды? Ел сөйлей береді. Қош келіп қыздар, ханымдар, бүгінгі дейін өзінің өмірлік ұстанымы басқа болған адам, мына бағдарламаны көргеннен кейін шамалы өзгерейін деп талпынуы мүмкін. Неден бастасын қазақ әйел? Әр нәрсені қиындатпай қабылдаудан. Ең бірінші, әр нәрсені елдің сөзінен қорықпай деп қосылмайды. Қиындатпау керек еш нәрсе. Және өздеріңізге сенімді болу керек. Өздеріне сенімді болу керек. Мысалы жаңа айтып жатыр ғой, жұрт не дейді, жұрт не дейді деген сияқты. Ал егер өзіңізге сенімді болсаңыз, жаңа қиындатпай қабылдау керек болса, мысалы кейбіреулер айтады, менде мына ауру бар екен дейді. Сіз осы аурудың есебінен келіп, басқа ауруыңыздың алдын алып отырсыз. Мысалы, мүмкін осы ауруды сізге Аллах көрсетіп тұр, чтоб сіз басқа нәрсенің алдын алу үшін. Осылай қиындатпай қабылдау жүріңіз. Әр нәрседен плюс іздеңіз деп айтамын да мен мысалы. Әр нәрседен плюс іздеп жүру керек. Әр нәрседен. Жаңағы келінге жауап беріп кетейінші, менде қызық не болған, мәселе болған, жаңа айтып отыр ғой, үлкендер қабылдамайды деп. Бір келін маған баласының коррекциясына келген, баласы аллергик екен да, тамағын ішек дедік. Сонда басында айтып жүрген, мен балаға ғана тамақ жасап, үйге тамақ жасап, шашап кеттім дейді. Екі-үш тамақ жасап, не істеймін? Мен айтамын, балаға жасаған үйге де бере бер. Соны екі-үш күн енесі айтқан, енесі айтқан, мынау не тамақ болмайды деп. Сосын екі аптадан кейін давлениесі көтерілмей бастаған. Енесінде панкреатит болған ғой. Аха, панкреатит болған, ауырмайды дейді. Білдіртпей, оны ауызбен айтып қажет жоқ, жексұрын болып. Қорқытып жемеңдер деп керек емес. Өзің жәймендеп, дастарханды өзің реттеп. Сонда жаңа енесі айтады екен, ана кім талшын не деп жатыр, тағы не жеу керек екеніміз деп жатыр. Сонда жай ғана коррекция жасады, екі апта өзі жақсы болды. Осындай подход керек та.
осындай кішкене подход бірден жаңа шекте алмайсыз әрине үлкен адамға да қарсы келе алмаймыз қорып біз үйреніп қалған адам сәл ғана мысалы аптасына бір рет шектеп қойыңыз басында одан кейін сөйтіп-сөйтіп үйретсеңіз мүлдем алып тастауға болады и өзіңізге рахмет айтады да жаңағындай бәрекелді жақсы қадірлі ханымдар қадірлі телекөрермендер біз тікелей эфирдеміз тағы да құлақ қағыс ретінде айтып қояйық экран алдында жазылған байланыс номерларына хабарласып дәл қазір өзіңізді мазалап жүрген сұрақты қоя аласыз белсенділік танытыңыз біз күтеміз сіздерді енді жалпы мынау және де тағы да айтып жатқаным сол мәселе біз қыз баласына болашақ ана ретінде қараймыз ғой қалай болғанда да сондықтан ол қыз баласы әуел бастан дүниеге дұрыс сәби әкелу үшін қазір біз айтамыз иә дұрыс тамақтану керек дейміз соның басы қасын ашайық өйткені оның бойындағы дәрумендер оның бойындағы тіпті мынау қазақ әйелінің мінезі өзгеріп бара жатыр сол осы мінезге де дұрыс тамақтанбаудың бір әсері бар сияқты негізінде қит етсе ашуланып қит етсе жаңа беттен алатын қит етсе бір жаңағы қабағына қаржы біз кең жазықта қабағымыз ашық күлкіміз желмен жаңағыдай үндесіп деген сияқты сондай едік қой қазір неге басқаша болып бара жатырмыз бұған енді нутрициолог маман деген ғылыми түрде жауап бермейтін шығар бірақ мен сіздерден қазақ әйелдері ретінде сұрап отырмын қазір заман адамның адамға қарсы шыққан заманы бұрындары біз не істейтін едік өзіміз тамақ жасайтын едік өзіміз нанымызды істейтін едік қимылымыз бар ма қимылымыз бар этикет ше дастарханның этикеті қандай еді мысалы этикеттің өзінде мысалы жаңағы бірнеше рет шайнап жатыр иә үлкендер бастап үлкендерсіз біз тамақ үстелге отырмайтын едік қой мысалы бұның барлығы қазір тоқтап жатыр одан кейін барып адамға адам неге жау деймін өйткені кейбір адамдар қазір ғылым дамығаннан кейін мысалы полуфабрикаттарды шығарып жатыр дайын тағамдарды шығарып жатыр оның барлығы қандай жаңағы әйел адамдарға да бұл тікелей әсер етеді өзіміз жасамаймыз дайын нәрсеге жаңағындай ол әрине өзіміздің махаббатымыз құрметіміз құрметіміз жоқ иә екен осы бойына сіңсе екен осыдан жас одан тіпті адам жазылып та кету әрине иә мысалы бұрын мен әжем айтатын нағаш әжем тамақ жасаған кезде бисмиллях деді содан кейін барып ауырып жатқандарға шипа берсін десең ол міндетті түрде шипа береді деп айтады соны мен әлі күнге дейін негізі ұстанамын негізі ол рас нәрсе да сондықтан да ол махаббатты беріп жасаса иә мысалы және де балаға да қыз баласына да сол мына өсіп келе жатқан кезден сол тәрбиені біз сыйдыратын болсақ онда ол басқаша да болатын еді да және жаңағындай дайын нәрселерді жеу арқылы құрам иә жасыратын жоқ бәрекелді ханымдар бізде және де бір телефон қоңырауы бар екен қайырлы күн сәлематсыз ба алло сәлематсыз ба амансыз ба аха айта қойыңыз мен тәтті жерден қалай бастатқанмын күнде жемесем уже бір ауру сияқты болып ше сондай сұрағым бар еді қайдан хабарласып тұрсыз алматы қаласынан қашаннан басталды сізде бұл тәуелділік бірінші қызымнан басталды қандай кезде тәттіге тәуелді боласыз эмоциональный состояниеңіз аха қазір ше қазір қандай эмоциональный состояниеда сіз тәттіге құмарлығыңыз артады білмеймін әйтеуір жегім келе береді жемесем уже бір ауру адам сияқты рахмет сізге қазір сұрағыңызға жауап береміз бұл кісіге мен де қосылғым келіп тұр тәттіні қалай жеймін қалай бас тартуға болады миымызға сигнал жіберу керек біз тәттіден де басқа тағам бар деген қабылдамайды бұл кісі негізі тәттіге жоқ егер дұрыс меню құрылған менюмен сіз бастап кетсеңіз дұрыс тамақтануды сіз тәттіні іздемейтін боласыз нағыз тәтті құмар адам мен едім мен шаймен күнде конфет шоколад пирожное торт дегенді күнде шаймен бірге жейтін адам едім қазір мен іздемеймін тәттіні ол бір наркотик секілді нәрсе тәуелділік қалай өттіңіз жаңағы дұрыс тамақтанған кезде дұрыс құрылған меню және қиын ғой дұрыс құрылған менюмен тамақтансаңыз оның құрамында өзінің мына біздің миымыз тек қана глюкозамен қоректенеді да біздің миға глюкоза барса біз тәттіні іздемейміз ал кейбір тағамдарда глюкоза жоқ сіз оны килограммдап жесеңіз де сіздің миға глюкоза бармаса қарным аш деп ойлайсыз да тамақ жей бергіңіз келеді
басқа да тамақтар жегіңіз келеді және тәтті жегіңіз келеді. Дұрыс құрылған меню болса, сіз өзіңізден өзіңіз тәттіні ұмыта бастайсыз. Басында әрине наркомандар секілді ломка болады сізде, іздеп, бірақ бір аптадан кейін, 10 күннен кейін жайлап ұмыта бастайсыз, іздемейтін боласыз. Мен өзім басымнан өткізген адамым соны. Қантсыз шай ішпейтінмін, қазір қантсыз шай ішем, кофе ішем, кәдімгі қантсыз. Тек суға ауыса бастайсыз. Негізі шай, кофе қанды қоюландырады. Біз секілді енді 40-тан жоғары адамдарға мүмкіндігінше суға қарай ауысу керек. Сіз не дейсіз? Тәттіге тәуелділіктің бірнеше факторы бар. Біріншісі ол әрине адамның өзін естіртуі деп айтатын едім мен. Өйткені эмоционально состояние кезде көбінесе сол стрессті басу үшін тәттіге жүгіріп жатамыз. Стресстен болуы мүмкін. Екіншіден мен тәттіге тәуелділікті, мысалы сен мына тәттіні жейтін болсаң, организмің де мынандай болады. А саған ол керек па? Ол артық тәтті сенің организміңе артық күш. Сенің қазір бауырың, бүйрегің бір нәрсемен жұмыс жасап жатса, тәтті деген сен 10 есе оған жұмыс келтіріп қоясың. Ол одан сайын саған қиын болады. Және де жаңағы айтып жатыр ғой, негізі адам тәттіден құтыламын деу үшін оған бір приоритетный себеп болу керек. Бота ханым, сізде бір себеп болуы мүмкін. Мен тәттіден арыламын не үшін? Ол маған не береді? Ал тәтті жей берсем, ол состоянием қалай болады? Мен оның зиян екенін түсіндім. Зиян екенін түсіну керек. Менің диетологым маған түсіндірді. Ол ешқандай пайдасы жоқ. Сол жаңағы тәтті тағамдардың ешқандай бізге пайдасы жоқ, тек қана зиян деген де менің миыма жақсы сигнал жіберді ол кісі. Мен ауруларын айтам. Тәттіден кейін қандай? 5 жылдан кейін сенде сахарный диабет болуы мүмкін. Сенде жүрек жаңағы аурулары пайда болуы мүмкін. А мына шоколад соған стоящий нәрсе ма? Осы саған стоящий сен денсаулығыңа деген секілді мысалы. Бірақ оны әрине өзі мысалы эмоциональный қиналып отырған адам, тәттіге тәуелді адам бірден қабылдамайды ғой. Оны мягко жеткізу керек, ақырын жаңа психосоматикасына кіріп, солай жеткізу керек. Және де әрбір тәтті жеген кезде процесс түсіндіруге тұрсам мен. Ол процесс түсіндіргенде жаңа клиенттер айтады ғой, мынаны бір рет жейм дейді, одан кейін есіме түседі сіздің айтқаныңыз. Анау анда бара жатыр, мынау мына жақта келді, енді анау шыққанша мынанша сағат керек деген сияқты. Оның бәрін ойлаған кезде уже адам мысленно одан жаңа отказ жасайды. Неге біз тәтті жегіміз келеді? Стресске түскен кезде заедает, стресс деген ұғым содан қалыптасқан. Себебі біз тәтті жеген кезде бізде гормондар бөлінеді. Гормоны счастья, гормоны радости, қуаныш гормондары бөлінеді. Біз өзімізді алдаймыз, жұбандырамыз, жұбатамыз тәтті жеп. Бірақ ол уақытша эффект. Және де салмақ қосамыз, одан сайын проблемамызды көбейте береміз. Артық салмақ, жаңағыдай аурулар неше түрлі. 7 грамм шоколад сізге 24 сағатта нормал нәрсе. Организміңіз оны шығара алады, миыңызға жете алады. Біз табиғи түрде жеміс жидектерден алуымыз керек. Күніне бір алма, мысалы жеп тұрсаңыз, қажетті глюкозаны біз аламыз табиғи. Сондықтан енді шоколад жеуге рұқсат етіледі күніне бір квадратик. Иә, соны айтып жатады, бірақ қазіргі таңда кәдімгі эко-дүкендер бар ғой. Сол жерде әртүрлі Победа деп жатамыз, иә. Қандай мүмкін қазақ кезгеншектеріне ол шоколадты ірімшікке алмастыру керек шығар. Жеді ғой біздің әжелеріміз, қоспа жеді, тары жеді, жент жеді дегендей мысалға ше. Оған қалай қарайсыздар маман ретінде? Құрам маңызды ғой негізі. Мен үнемі нутрициолог болғаннан кейін құрамына қарап отырамын. Және де әрбір тәттіні алсаңыз, мысалы жаңа кісі айтып отыр ғой, мен печенье жемесем шай іше алмаймын деп. А печеньеңізді жеп отырған, дәл қазір мен көріп отырсаңыз, құрамын қараңыз. Мен сізге гарантия беремін. Жігері крахмал деп тұрады, пальма майы деп тұрады, өсімдік майы деп тұрады, қант деп тұрады, және де эмульгатор, лецитин, өңкей, жаңағындай зиянды нәрселер болады. Ал егер сіз табиғиға ауыстырсаңыз, ол табиғи түрде ағзаңызға сіңетін еді сіздің. Ал енді сіз осындай қоспаға толы былайша айтқанда мусорный тамақ жеп отырғаннан кейін сізде ол керісінше әсер етеді. Ал біздер үйде пісіріп жейміз, дүкен тамағы мысалы печеньесі емес, кәдімгі сары май. Кейбір нутрициологтар, кейбір жаңағы дұрыс тамақтану эндокринологтардың өзі былай айтып жатады, қазіргі таңда мынандай тенденция бар. Біздің қалай айтсам екен,
Жақсы, табиғи шөптерді шай ретінде қолданып соған алмас деп жатыр, иә? Жаңағы кәдімгі өзіміздің құйрық майды, қазыны, сосын кәдімгі тоң майымызды, іш май, содан кейін жаңағы кәдімгі сары майымызды шыжғырып, иә, соған табиғи деп жатыр да, мысалға. Иә, өте дұрыс. Табиғи тамақтарды қолданамыз. Мысалы, бұрындар бізде рафинированный өсімдік майы болмады ғой. Кәдімгі жануар майымен ақ біз тағамдар жасап жүрдік. Бауырсағымызды пісіріп. Иә, бауырсағымызды сонымен пісіріп жүрді. Ол еще жирный да болмайды. Канцероген де болмайды организмге, мысалы. Зиян да болмайды. А қалай, жаңа айтып жатырмын ғой, адамзаттың миы қатты дамып кетті, ғылым қалай дамып кетті, адамзатты керісінше жаңағы денсаулығын құртып жатыр. Былайша айтқанда біз бір ай бойы тер төгіп жаңағы жұмыс жасаймыз да, сол ақшамызды өзіміздің денсаулығымызға зиян ретінде қолданып жатырмыз. Енді табиғи тағамдар әрине өте пайдалы, бірақ олар өте құнарлы. Жаңа сіз айтып кеткен ірімшік, тағы басқа сүзбе, олардың барлығын біз таңертең тұтынғанымыз дұрыс. Таңертең тұтынсақ, кешке дейін оның барлығы бойға сіңіп, пайдалысын алып, артық салмаққа айналмайды. Ал кешке жесек, қауіп бар, салмақ қосу деген сияқты. Биологиялық ырғақ қой. Биологиялық ырғақ, мысалы, біздің таңғы 9 бен 10-ның арасында биологиялық ырғақ бойынша бауырымыз, шектеріміз, бүйрегіміз күшті жұмыс жасайтын уақыт. Сол кезде барынша құнарлы тағамдар жейміз. Белокқа бай тағамдар, майға бай тағамдар. Таңғы аста май көбірек болу керек белокпен, және де жылдам емес көмірсулар. Түскі аста біз барлық жағдайда ең құнарлы тағам түскі асқа беру керекпіз. Себебі біздің организміміз соны требует етеді бізден. Ал кешкі уақытта белок пен клетчатка бізге жеткілікті. Жеп жеңіл болса жеткілікті. Өйткені біз ұйықтауға дайындаламыз. Мысалы, белоктың өзі шамамен 8-14 сағат қорытылады. Ал сіз ойлаңыз, жата салып, тамақ жей салып жата салған болсақ, бізде қаншама организмімізге стресс туындап жатыр. Әрбір мүшеміз жаңағыдай дұрыс жұмыс жасамаса, бұл организм үшін стресс. Сосын кейбір диетологтар айтады, жатарға дейін 3 сағат бұрын кешкі асты ішсеңіз жеткілікті дейді. Мен бұған келіспеймін. Себебі сағат 6-дан кейін асқазан қорытпайды. Ол ұйықтауға дайындалады. Сіз нешеде ұйықтасаңыз да, мүмкіндігінше кешкі асты 6-да ішуіміз керек. Мен өзімнің клиенттеріме осы мәселені баса айтамын. Ой, неғылар дейсің, мен кеш жатам ғой, 9-да жейді, мысалы. Болмайды олар. Сосын ертеңіне маған айтып отырады. Ой, мен бүгін салмақ тастамадым. Себебі мен сізге айттым ғой, сағат 6-да ішуіңіз керек міндетті түрде. Неге? Асқазанның табиғаты солай. Ол қорытпайды, болды, ұйықтауға дайындалады. Сондықтан бұл прям принципиально 6-да кешкі ас ішілу керек. Бірақ өт мәселесінде проблема болса, өт мәселесінде, онда жаңағы диета оларға сай келмей қалады. Өйткені өте жалшын алып қалады ол адамдарды. Алтыда ішіп алатын болса, ұйықтаған 12 болса, онда жалшын алып қалады. Онда кезде перекус керек болады, денсаулық жағдайына байланысты. Жеңілдеу перекус, иә. Жақсы. Стакан айран деген сияқты. WhatsApp желісіне сұрақтар келіп жатыр екен. Қайырлы күн, Талшын ханымды көріп қуанып отырмын дейді. Арманым академиясында оқу. Мен үшін номер бірінші нутрициолог. Қандай керемет тілектер. Сәлематсыз ба, сырласу бағдарламасының қонақтарына сұрағым бар еді. Темекіні қоя алмай жүрмін. Осыған бағыт беріп жіберсеңіздер екен. Қалай темекі шегуге болады? Ана сыртындағы суретінің өзіне қарап шошимын мен. Сіз мына миыңызға сигнал жіберуіңіз керек. Менің өкпем мына суреттегідей қап қара болып шіріп бара жатыр деп ойлауыңыз керек та. Ол ойлау деген мүлдем басқа. Жалпы не себепті адам темекке құмар болады? Қандай жағдайда бір бар ма? Тағы да сол стрессті басу ғой. Иә, стресс қой енді, бірақ та енді жарайды, мақұл, оның бәрі бар делік. Енді біз қазақ қызын даттау емес, басқа емес, оған көмектесу ғой біздің мақсатымыз. Жақсы, мақұл, шекті екен делік. Оған бір қоғамның несі сияқты қарамай, келе ғой ішіне, былай істейік, сонда бәрі дұрыс болады деп. Осылай осы тілмен түсіндіріп көрейікші, маман ретінде сіз қалай күресіп көрдіңіз? Менде болған бір ана, екі баласы бар, бірақ екінші баласы ДЦП болып туған. Оған темекінің де әсері бар негізі. Жолдасы да өзі де темекі тартады екен. Және бұл кісінің, мен негізі коуч болғаннан кейін, балалық шағына кішкене барған едім, балалық травмалары кішкене үлкен екен. Негізі біз ойлаймыз ғой, дұрыс ойла, дұрыс ойла деп, бірақ адамда травма болса, ол адам дұрыс ойлай алмайды. Кішкентай кезінде мысалы. Өйткені ол қыздың әкесі көз алдында қайтыс болған екен.
сол нәрсені көргеннен кейін ақ ол сол жаңағы жолға түсіп кеткен. Жаңағы двордағы қыздарға қосылған, содан басталған екен. Мен ең бірінші сен қашан бастадың темекі шегуді? Сен қай кезде бастап қойдың осын? Неге сен зависимой болдың бұл нәрседен? Одан кейін барып, сол нәрсені көргеннен кейін кірген, одан кейін барып, оның анасы екінші рет тұрмысқа шыққан, ол кезде де маған көмекші ол болды дейді. Содан кейін барып, ол жеңгесінің қолында қалып кеткен, жеңгесі ұрған, соққан, ол кезде де оның жаңағы ең басты қамқоршысы темекі болғанда, мысалы. Көрдіңіз бе, кейін психологпен бірге жұмыс жасағаннан кейін ғана ол нәрсені ұмыту керек болды. Қазіргі мен өмір сүр, қарашы сен балаң осының жаңа әсерінен болды. Сол кезде ғана ол отпустила ана нәрсені жүрегінен. Сол кезде ол уже ашылып, витамин С-ны көбірек ішіп, жаңағы темекіні басу үшін минерализацияны жасап, содан кейін бар бастапқыда күніне 10 шегетін болса, 3-ге түсті, сосын 1-ге түсті, қазір шүкір нормально. Енді бір үш жылда планирование беременности болайын деп жатыр. Себебі ол уже түсінді. Анау травма, темекі ол керек емес қазіргі өміріне оның. Оған сауырпақ керек қазір. Мысленно ол түсінді, содан кейін барып қадамға барды. Сондықтан да темекіні қоя алмай жүрсе, қашан бастады? Осылай кішкене. Глубже кіру керек та проблемаға. Сонаға байланысты адам шешім қабылдаса, кез келген тәуелділіктен құтылуға болады, арылуға болады. Мен бірақ ондай адамдар түсінбеймін. Өзіне ақталу тауып алатын адамдарды мен түсінбеймін. Ең бірінші адам өзін өзі жақсы көру керек, өзін бағалай білу керек. Денсаулық Алланың берген аманаты. Жаңағы, ой, мынандай не проблем болған соң мен арақ ішіп кеттім, біткен соң темекі шегіп кеттім, біткен соң наркоман болып кеттім. Оның барлығы ақталу деп ойлаймын өз басым. Мен ондай адамдарды түсінбеймін. Өз басым ең бірінші орында өзімді ойлаймын. Қандай проблема болса да мен міндетті түрде барып арақ ішіп кетіп немесе темекі тартып кетуім керек емес қой. Сондықтан оған басқаша подход дейміз ғой орысша айтқанда. Басқаша мәселені шешуге тырысып, өзімен өзі сөйлесу керек. Өзін жертва санайтын. Ол жертвалар бар. Олар натурада ол. Жақсы. Дәл осы жерден тағы да жетіріп, тағы бір телефон қоңырауын қабылдап үлгерейік. Экран біздің эфиріміздің аяқталуына аз қалды. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе, апа, сәлеметсіз бе, айта қойыңыз, сұрағыңыз бар ма? Менде мынандай сұрақ, менің есімім Гүлшат, Алматы қаласынан соғып тұрмын. Біздер әртүрлі биологиялық бады дейді ғой орысша. Биологиялық әсері жақсы бады, қазақ қоспалары. Сондай туыстар ішіп жүрмін, соның 50 жастағы адаммын, мұғаліммін. Қаншалық ағзаға зияны бар ма, жоқ па, әсі сонымен ішуге бола ма сондай нәрселерді? Сіз қандай бат? Қай фирманың ішіп жүрсіз? Не ішіп жүрсіз? Нано бальзам деген. Жақсы, жақсы, рахмет. Қазір жек көретші. Өйткені біз сұрап отырған себебіміз осының ішінде біздің оған сарапшы ретінде қақымыз жоқ шығар дейді. Әрине, әрине. Сіз маман ретінде не дейсіз? Бат дегеніміз не? Бірінші осы сұраққа жауап берейінші. Бат деген бұл тағамдан ала алмаған нәрсені батпен толықтыру деген нәрсе. Бірақ біз нені ескеру керек? Батқа бізде ешқандай да тексеріс жүрмейді. Любой адам патент алады да бат шығаруға құқығы бар. Неге? Өйткені ол дәрілік нәрсе емес, не медикаментозный нәрсе. Сондықтан да, және де мен ешқашан маман ретінде кім не десе де сенбеймін бір нәрсенің 99 ауруға ем болатынына. Ол дұрыс емес. Өйткені саған темір жетіспей ма, сен темір ішу керексің. С витамин жетіспей ма, сен с витамин іш. Бір нәрсен ішкеннен сен болмайды оған сенде еш нәрсе. Және қазір енді баттар в тренде ғой, бұлайша айтқан кезде, маркетингтің нәрсесі болып жатыр. Сондықтан да ең бірінші сіз не сұрайсыз? Біздің елде тіркеуде ма ол бат? Соны сұрайсыз. Тіркеу нөмірі бар ма? Өйткені мен сенесіздер ма, уже үш батты таптым. Сетевой бат, бірақ тіркеуде жоқ. Ол негіз заң жүзінде контрабандаға да жатады. Мысалы, басқа елден алып келеді, құжатсыз ойлаңыздаршы. Құжатсыз біз оны ішіп жатырмыз мысалы. Барлық нәрсеге ем. А Құдай біледі, оның құжат жоқ болғаннан кейін. Және де жыл сайын сертификатпен тексерілу керек. Жыл сайын ауыр металл жоқ па ол жерде? ГМО жоқ па ол жерде? Денсаулыққа зиянсыз ба? Кемі 5 сертификат болу керек. Жаңа сіз айтып жатсыз ғой, бір жаңа бальзам ішіп жатырмын деп. Ол қай жерде өндірілген? Өкінішке орай бізде Қазақстанда жасалған
деп жазылады да, бірақ сырье, ішіндегі нәрсе қайдан келген, белгісіз. Жаңа Нана Бальзамның өзінде мен бір жаңа Стан Кезетке сұхбат берген едім. Мен айтқан болатын, сіз өндірісін зерттеңіз барып, Қазақстанда өндіреміз деп айтқан екен. Өндірісін зерттейміз деп едік, өкінішке орай өндірісінің адресі жоқ. Бермейді ешкімге, мысалы. Ол да уже күмән, да? Сондықтан сыртында дәрілік препарат емес деген жазу болу керек, кемі 5 түрлі сертификаты болу керек, ол бат дұрыс болу үшін, және де өндіруші аты жөні тұру керек, и телефон, факс, адрес бәрі тұру керек. А вдруг саған зиян келгенде, сен барып талап ете алуың керек. Ал көп нәрседе ол жоқ бізге, мысалы. Сондықтан, сіздің құлағыңызға алтын сырға, не нәрсені ағзаңызға қабылдайсыз? Әуелі оның құрамымен, оны өндірушіменен, өзіңіз толықтай танысып, сенім артылған жағдайда ғана хабарласыңыз. Өйткені ол сіздің тәніңіз емес, ол сізге Алланың берген аманаты ғой. Оған немқұрайлы қарауға болмайды. Өйткені бір нәрсені емдеймін деп, екінші бөлмені білдіріп алуға. Менің де принципім осындай еді. Талшын ханым кезекті рет оны дәлелдеді, қостады. Мен өте қуанып отырмын. Мен өз басым бірде бір бат ішіп көрген адам емеспін. Тек қана дұрыс тамақтану арқылы ғана ағзамды өз қалпында ұстап отырамын. Себебі біз оның түбін таба алмаймыз. Әр адам оны өз бетінше зерттеп, жауапкершілікті де артатын адам жоқ. Иә, ол лабораториямыз жоқ біздің, біз оның түбіне жетпейміз. Сондықтан қазіргі таңда көп нәрсе Қытайдан келеді. Дәрі-дәрмек, бады барлығы. Біз оның құрамын зерттеп түбіне жете алмаймыз. Сондықтан ең дұрысы табиғи тағамдарды дастархан мәзіріне қосып, дұрыс тамақтану арқылы денсаулыққа қолдау көрсетіп отыру керек. Бат ішу керек, бірақ сенімді бат ішу керек. Осы нәрсені ойласыншы. Қазір осы сұраққа кері оралатын боламыз, бірақ WhatsApp желісіндегі сұрақтарға жауап беріп үлгерейік. Мен сұрақ қояйын дегенмін, үйдегі келінмін. Екінші баламды босанып едім. Ауырып жүрмін, балама 5 ай болды. Сүйектерім қақсап, маған остеохондроз деген мойнымда арқам ашып ауыратуға не істесем болады дейді. Мүмкін ана өзі бала дүниеге келгеннен кейін қырқын күтіп жүрген ғой. Соның әсері шығар негізінде. Ол да болады, одан кейін минералдар жетіспесе, жаңағы Д витамині жетіспесе. Мынау бала бұл ананың 50% жаңа құнарын алып қояды ғой өзіне. Ал өзінде дым жоғана балаға береді де, өзінде дым қалмай қалады. Сондықтан да уже 3 ай өткеннен кейін аурулары шыға бастайды. Аллаһтың негізі құдіреттілігі ғой. Біз екі қабат кезде байқасаңыздар, ондай бір қатты ауырлықты сезінбейміз. Өйткені Аллаһ солай жасап қояды да бізге. Ол қорғап қояды, ол баланы қорғап жатыр өйткені. Ал біз не істеу керекпіз? Сол нәрсеге саналы түрде бару керек да. Сен екі қабатсыма болды, сен екі адам үшін жауап бересің да. Жетіспеушілігің бар ма? Сен жетіспеушілікке жаңағы жаса. А көбінесе енді қазақ әйелдер мені түсінбейді, бірақ ребенок должен быть планированным деп айтамын мен. Бізге енді анау жоспарлы түрде болу керек. Өйткені неге жоспарлы? Көп ойлайды, ұлы мен қыз ба деп жаңағы, сен не істеп отырсың деген. Мен айтамын, жоқ, 6 ай бойы сен күйеуің де өзің де тоқ тұр бүкіл жетіспеушілігің. Одан кейін барып сен балаға мен барлық нәрімді бере аламын дедің ба? Онда жоспарла. Мына кісіге ревматологқа да баруға кеңес беремін. Себебі баланың денсаулығы тікелей ананың денсаулығына байланысты. Ананың бойында қандай ауру болса, бала солай туылады. Анемия әсіресе. Гипоксия неге көп? Неврология неге көп қазір? Бұрындары біздің кезімізде ондай ауру болмайтын еді ғой. А қазір не көп? Неврология көп. Неге неврология көп? Өйткені біз екі қабат болдық дейміз, да біз бәрін білеміз дейміз. Корона киеміз басымызға. Ананы да жеймін, мынаны да жеймін, бұл жеріктік дейміз. На самом деле ол жеріктік емес, оның түп санасында еркелікте жатыр. Мысалы шыны керек. Ол рас нәрсе ғой, негізі. Өте рас нәрсе. Жүкті екенін білмей тұрып, басқаша тамақтанып, жүкті екенін білгеннен, ой, мен бүгін мынаны жегімге отырып, ертегіне уже өзі ойлап табады да, жеріктік ойлап табады. Жеріктіктен неге жетіспеушіліктен болады ғой. Неге сен оған қалып тұрасың? Жоқ, оған дейін ол жүктілігін білмей тұрған кезде ол іштеңіз деген жоқ. Қалай білді, ертеңіне бастайды. Мен айтамын ғой, жүктілік ол ауру емес. Қабылдама оны ауру деп. Сен наоборот... Еркелік туралы айтып отырған ғой, еркелей бастайды. Ревматологқа да барсын деп айтқым келеді мен ол кісіге тоже. 2 жыл стресс болды дейді, денсаулығым нашарлап жүр. Әке мен шешем бірінің артынан бірі қайтыс болды. Сол әсер беріп жатыр ма дейді? Әрине, бірақ миыңызға жіберіңізші, ол Аллаһтың қалауы. Алла қалағаннан кейін сіз еш нәрсені өзгерте алмайсыз. Сізге Алла қазір ғұмыр беріп тұр ма, әр секундыңыз бағалаңыз, шүкір етіңіз, өзіңіз үшін өмір сүріңіз. Болды. Балаларыңыз үшін. Иә,
Және балар үшін, я. Сәлематсіз ба, чипсидің қаншалықты зияны бар дейді? Чипсы деген өтте жоғары калориялы, өтте зияны тұрған. Бұл сұрақты майшаммен қарап жүрек десең. Біріншіден ол картоп десекте, картопты қанша ақтап алсақта, ол крахмал, ол анау-мынау, екінші нан деп ақтап алсақта, ол қалай өңделген картоп. Саған қалай жетті ол? Қаншама дәмдеуіш қосылды оған. Ол еще қаншама канцерогенді майда қуырылды. Ол әдемі түрін сақтап тұру үшін саған дейін. Қаншама химикатпен, иә, дәмдеуіш қаншалықты қорысты. Иә, осының барлығы да саған, ана шектерің бұлай жайтқанда клей сияқты жабысып жатыр. Егер оны доканза жабыстыратын болсаң, сенде ауру пайда болады. Сондықтан да бір 200 тенгелік чипсы үшін, мен ойлаймын, сен ауруға өзің қадам баспайсың. Өз еркімен жаңа ауру болуға талпынбайсың. Аурайыншы деп талпынбау керек. Иә, аурайыншы деп талпынбау керек қой адам. Сондықтан керек емес. Үйде ақ сол картобыңызды печкаға жаңағындай пісірсеңіз жеткілікті. Ол керек емес. Қаншама калория еще ол жерде. Өте жоғары калория. Сонымен тоқ етері үйде өзіңіз ерінбей, құрамында өзіңіз біліп, өзіңіздің көңіл қошыңызбен де үйдегілерге, отбасыларыңызға қолыңыздан дәмділеп тұрып тамақ пісіріп беріңіз. Мүмкін болса. Ал неге мүмкін болмау керек? Уақыт тапшы. Қазір кезі әйелдер қауымы өте белсенді болып кеттік қой. Бұрынғыдай үйде отыруға көне қоймайды қазір көп әйелдер. Сондықтан жұмыс істегісі келеді, қоғамда бір өзінің орнын тапқысы келеді, өзін дәлелдегісі келеді. Сондықтан бір іспен айналысады да, ал бір іспен айналысу үшін оның басқасында жүру керек. Күннің басым бөлігі сол жақта өтеді. Менің уәшім бар енді. Қалауын тапса қаржанат дейді. Бір нәрсені ақша тауып, қаражат тауым деп жүріп, сол отбасының бүткіл ағзасын бүлдіріп алды, сол әйелдің өзіне байланысты. Меніңше, қалауын тапса әйел адам күндіз шаруаңды қойып, түнде бір сағат ұйқыңды қой, ертең тамағын дайындап қой. Мысалы негізінде әрине қалауын тапса қаржанат, иә. Иә. Мүмкін болса, иә. Ас мәзірін әйел адам өзі реттегені дұрыс. Иә, аха. Әйел энергиясы даму үшін, әйелге тән жұмыстарды сіз өзіңіз жасап тұру керексіз. Әрине. Өйткені сізде көмекші болсын, сіз дайын тамақ алыңыз, бірақ уақыт өте келе сіз энергияңызды жоғалтасыз. Ал сіз махаббатпен, балапаныңызға, күйеуіңізге, мейіріммен бересіз, сіз оның алғысын аласыз, сіздің энергияңыз көбейеді. Сіздің стреске де сіз көп бой бере бермейсіз негізінде. Кейде сіз неліктен күйеуім маған жылы сөз айтпай қалды? Себебі отдача болған жоқ қой айтқанда. Ас әзірлеңіз, ас болсын деңіз. Ал ер азаматтың махаббаты асқазан арқылы екенін ұмытпайық. Әрине, жақсы ана сау бала ғой. Сондықтан болашақ біздің балаларымызда. Ал бала сау болу үшін анасы дұрыс ойлап, сауатты болу керек. Негізінде біз бүгін бағдарламамызда әр түрлі тақырыпты қозғадық. Негізінен жалпы біз дұрыс тамақтану арқылы көп деген мағлұматтарды бердік деп ойлаймын. Өйткені бұл сұрақ көпті мазалап жүрген сұрақ. Нөмірі бірінші сұрақ десе де болады. Иә, ханымдар, сіздерге рахмет, алғысым шексіз. Бағдарламаға келіп, атсалысып, қазақ қыз келіншектеріне жаңағы кәдесіне жарайтындай өмірлік біраз ақыл кеңестеріңізді айттыңыздар. Осымен біздің эфиріміз аяқталды. Ас адамның арқауы дейді, дей тұрған менде әйел саулығы, ұлт саулығы екен ұмытпайық ағайын. Бүгіннен бастап, дәл қазіргі сәттен бастап, дұрыс тамақтануды қолға алыңыз, одан кейін дұрыс ойлап, өміріңізде дұрыс алатыны ақиқат. Келесі эфирде жүздескенше, ел аман, ағайын тыныш болсын.